Облыс аумағында жұмыс істегенмен өзге өңірлерде тіркелгендіктен кейбір компаниялардың салықтық түсімдері жергілікті бюджетке түспейді. 2020 жылдан бері 14,3 миллиард теңге қазынаға түспей қалған. Ал аталмыш компанияларды облыста тіркеу жұмыстары өте мардымсыз жүруде. Осы және өзге де мәселелер бүгін облыс әкімі Ғали Есқалиевтің төрағалығымен өткен жедел кеңесте талқыланды. Быйыл облыс бюджетіне түсім 110 миллиард теңгені құрауы тиіс. Қазір жергілікті билік облыс қазынасын бұдан да молайту үшін жұмыстануда. Нәтижеге бағытталған нақты шаралардың бірі өңірде жұмыс істесе де облыста тіркелмеген компанияларды анықтау. Табысты осы жерден тапса да салықты өзге облыстың қазынасына құятын 82 компания бар екен. Жыл басталғалы 4 компания тіркелсе, тағы 10-ы облыс аумағында филиалын ашқан. Бірақ бұл жұмыс өте мардымсыз жүруде. Мәселен, өңірде инвестициялық жобаларды іске асыратын 20 мердігердің облыста тіркелмеуі себеп. Жергілікті бюджетке 1,1 миллиард теңге түспей қалған. 2021 жылы облыста тіркелмеген 75 контрагент компаниясының тізімі жасақталды. Бұлар КПО BB компаниясымен шарт жасасқан мердігерлердің тізімі. Аталған компаниялар басқа өңірлерде жергілікті бюджеттеріне 2020 жылы 50,6 миллиард теңге бөлінді. Батыс Қазақстан облысы бюджетінің шығыны шамамен 10 миллиард теңгені құрады деп есептейміз. Ал 2021 жылы 121 бюджет инвестициялық жоба іске асырылды. 81 жоба бойынша мердігер анықталды. Соның ішінде 38 жоба бойынша облыста тіркелмеген 20 мердігер анықталды. Жалпы сомасы 10 миллиард теңгені құрайды. Батыс Қазақстан облысы бюджетінің салықтар бойынша шығындары шамамен 1,1 миллиард теңгені құрап отырған атап өтеміз. Биыл нұрлы жол бағдарламасы аясында республикалық автожолдар құрылысына 20 миллиард теңге бөлінгені белгілі. Облыс аумағында жұмыс істесе де салық төлеуші ретінде тіркелмеген компаниялар кесірінен жергілікті қазына 500 миллион теңгесіз қалып отыр. Бүгінгі күні бірлесіп атқарған жұмыстың арқасында біз анықтадық 1291 басқа облыста тіркеліп, бірақ осы жерде жұмыс жасап жатқан заңды тұлғалар анықталды. Осы жұмысты жөніне қойып, жалғастыруымыз керек. Тіркеуді, неге десеңіз, бюджетке әкелетін өзінің қосымша түсімдері мол. Тағы да анықталған жағдай, дорожная карта 2020-2021 жылға қалған нелер бойынша 12 салық төлеуші анықталды. Осы жерде одына Байтерек ауданында, Орал қаласында, Қазталов ауданы, Сырым ауданы, Шыңғырлау ауданында барлығы 1000-нің үстінде адамды жұмысқа тартып отыр. Осы аудандардан бірақ салықтар басқа облыста төленіп жатыр. Жалпы алғанда барлық компаниялар бойынша 14,13 миллиард теңге салықтық түсімдер өзіміздің емес, өзге облыстардың бюджетіне кетіп жатыр. Олардың басым бөлігі КПО BV компаниясының мердігерлері мен қосалқы мердігерлер. Өңір басшысы Ғали Есқалиев орынбасарлары мен салалық басқармалар басшыларына, қала және аудан әкімдеріне жұмысты ширатуды тапсырды. Барлығы бір айдың ішінде біздің облысымызда кеуден өтіп келеді. Бұл оңай, егер олар осы жерде офис немесе адамдарды ұстағысы келмейтін болса, СПК Ақжайық арқылы оларға осындай көмек көрсетуге болады. Яғни олар үшін ешқандай шығын болмайды. Жиында алдағы мамыр мерекелеріне арналған іс-шаралар жоспары бекітілді. Өңірдегі күрделі эпидахуалға байланысты мерекелік шаралардың басым бөлігі онлайн форматта өтпек. Қазақстан халқының бірлігі күніне орай ғылыми конференция, орыс халық аспаптары оркестрінің концертін, ағаш отырғызу акциясын, 30 ЕГЭС қайырымдылық керуенін ұйымдастыру көзделген. 1 мамыр күні жастар шығармашылық орталығында Қазақ елі достық бесігі атты мерекелік концерт, Достық үйінде Қазақстан халқы ассамблеясының түрлі ұлттардың және облыстық филармония әртістерінің қатысуымен концерттер онлайн форматта өткізіледі. Осы күні этномәдени бірлестіктердің қатысуымен ағаш отырғызу акциясы ассамблея мүшелерімен 30 ЕГЭС аясында қайырымдылық керуені ұйымдастыру көпбалалы отбасыларға көмек көрсетіледі. Сонымен қатар қала тұрғындарының қатысуымен мәдениет және демалыс сарайларынан мерекелік фейерверк шеру бастау алып, тұңғыш президент алаңында мәре сызығы аяқталады. Сонда я 1 мамыр күні жастар монетінде береке басы достық атты мерекелік концерт, әлеуметтік желілерде ұлттық тағам, ұлттық киім көрмелері, ойын сауық бағдарламалары, викториналық сұрақтар, қолөнер шеберлерінің көрме жәрмеңкелері өткізіледі.
Отан қорғаушылар мерекесінде 175 шараның 54-ті офлайн форматта өтет. Басты шаралар қатарында Қазақстан барысы республикалық турнеріне іріктеу, Жігіт Сұлтаны облыстық байқауы, кросс-кантри вело жарысы бар. Ал жеңіс күніне орай 177 шара ұйымдастырылса, соның 78-і офлайн. Іс-шаралар 10 сәуір мен 19 мамыр аралығын қамтиды. Ұрпаққа ұран болған ұлы жеңіс көрмесі мен жеңіс жаңғырығы деректі фильмінің тұсаукесері болмақ. Барлық мерекелерді жаңа айтылды, онлайн форматта өткізетін боламыз. Енді әрине, оны біздің соғыс және еңбек ардагерлеріміз үшін елеусіз өткізуге болмайды. Бұрын пандемия болмаған кезде осындай мерекелер қалай өткенін бәрін білеміз. Сондықтан алдында да айттым, сол ардагерлеріміздің үйлеріне бармау керектігін айттық. Бірақ әр қайсына біз қажетті сыйлық, қажетті құттықтау жеткізуіміз керек. Осы орайда жастар саясат басқармасы және Нарымбет Бақытжан Хаберұлы өзіңіз бақылауға алыңыз. Біздің волонтерларымыз арқылы барлық еңбек соғыс ардагерлерімізді құттықтап шығуымыз керек. Бірақ барлық санитарлық шараларды, талаптарды сақтай отырып. Басқосуда азаматтар тарапынан келіп түсетін арыз шағымдарды орындау барысы да талқыланды. Орал және Ақсай қалалар әкімдерінің айтуынша, шаһарды абаттандыру, жол жөндеу, көп қабатты үйлердің шатыры мен жедел сатыларды қалпына келтіру тұрғындар ең жиі көтеретін мәселелер. Тағы бір үлкен мәселе бұл Ақсай қаласының электр қамту жүйесінің тозуы. Осы мәселе бойынша да халқымыздан көптеген арыз шағымдар түсіп отыр. Осы бағытта биылғы жылы аудандық бюджеттен қажетті қаражатты бөліп, Ақсай қаласының құрылыс 1 және 3 шағым аудандарында электр желісінің жұмыстарын бастап кеттік. Шілде айының аяғына дейін толықтай аяқтағымыз келіп отыр. Әлеуметтік желілерде сыни жазбалардың көбеюі мемлекеттік органдардың халықпен тығыз қарым-қатынас жасай алмай отырған көрсетеді дей келе облыс басшысы, әкімдердің орынды сын ескертпелерге құлақ асуы, туындаған сауалдарға дер кезінде жауап беріп отыру қажет екенін атап өтті. Өңір басшысы сондай-ақ 109 бірыңғай қол орталығына қала тұрғындарымен қатар ауыл халқы да түрлі коммуналдық мәселелер бойынша хабарласа алатынын айтты. Өйткені орталықта атаулы әлеуметтік көмек, өзге де әлеуметтік және коммуналдық төлемдер, карантиндік шектеулер туралы толыққанды мәлімет. Динар Жұмабек қызы, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.